Келесте бұйыл 600 орындық жайлы мектеп пен спорт нысаны пайдалануға берілет. осы орайда дархан Сатвалды абай ауылында бой көтеріп жатқан спорт нысанынан құрылыс алаңына барды онда жүргізіліп жатқан жұмыс барысын бақылап мердігермен кездесті жоспар бойынша салынып жатқан спорт кешенін көрген өңір басшысы осы қарқында жалғастыруын талап етті себебі дені сау ұрпак, болашаққа салынған басты капитал сондықтан бұл нысанда жастар спортпен шұғылданады деді дархан амангелдіұлы одан бөлек өткен жылы келес ауданы абай ауылында жайлы мектеп ұлттық пилоттық жоба аясында жоба құны 56 миллиард теңгені құрайтын 600 орындық білім ұясының құрылысы басталған облыс әкімі мектептің құрылыс жұмыстарымен танысып өтті нысан биыл аяқталады деп көзделіп отыр айта кетейік түркістан облысында 3 жылда 100 мектеп салу жоспарланған оның 63-ші жайлы мектеп жобасы аясында бой көтеруде